іші найзағайға толы қорап, Американың үндістері көлікке арналған аккумуляторды осылай атайды екен. Жалпы көліктің толыққанды жұмыс істеуін қамтамасыз ететін электр тоғының тұрақты көзі дәл осы аккумулятор. Армысыздар, эфирде Made in KZ және 30-шысы Бақыт Топтаева. Бүгінгі хабарымызда отандық аккумулятор жайында айтамыз. Көлікке арналған аккумулятордың үлгісін алғаш рет 1803 жылы Йоган Вильгельм Риттер жасап шығарған. Бірнеше рет қуаттауға жарайтын батарея 50 мыс дөңгелекпен қапталған бағана іспеттес болды. Тоқ өткізу үшін дөңгелектердің арасына ылғал мата қойылатын. Содан бері аккумуляторды жасау технологиясы қарыштап дамыған. Отандық аккумулятор өндірісі 10 цехтан тұрады. Әр біреуінде авто жабдыққа қажет бөлшектер жасақталады. Мәселен, мына цехта пластмасса бұйымдары әзірленеді. Яғни аккумулятордың корпусы, қақпақтары, бітеуіштер мен тығындары дайындалады. Бұйымдарды жасау үшін оңтүстік Кореядан алдырылатын полипропилен қолданылады. Шикізат түйіршіктері бункерге құйылады. Осылайша материал балқиды. Дайын масса осыдан кейін қажет пішіндегі қалыптарға құйылып жаншылады. Қажетінше сыр бояу қосылады. Сөйтіп пластмассадан жасалған бұйым тескіш қондырғыға жөнеледі. Бұл кезде келесі цехта аккумулятордың тоқ өткізгіш бұйымдары әзірленеді. Мұндағы заттар қорғасынан құйылады. Шикізаттың беріктігін ұлғайту мақсатында өзге де металл қорытпасы қолданылатынын айта кету керек. Темір материалдарды балқыту үшін бәрі арнайы қазандарға құйылады. Бұдан кейін балқыған қорытпа өндірістік құйғышқа жөнелтіледі. Нәтижесінде салмағы ондаған келі тартатын құйма түріндегі бұйым шығады. Ал мына учаскеде қорғасын құймадан арнайы бөлшектер әзірленеді. Оларды қазанға салып балқытқаннан кейін құйма әрі қарай қалыпқа құйылады. Осы жерде суытылғаннан кейін қажет бөлшек дайын болады. Мысалы, мұндай жолмен аккумуляторға қажет тоқ өткізгіш жасалады. Кей бөлшектер қолдан әзірленеді. Айта кетерлік жайт, кәсіпорын қалдықсыз өндіріс қағидасын берік ұстанған. Бұл жерде ескі аккумуляторлар қауіпсіз жолмен қайта өңделеді. Атап айтсақ, өнімге қажет қорғасын істен шыққан бұйымнан алынады. Зауыттың утилизация цехында ескі батареялар автоматтандырылған желіде бөлшектеледі де, әр бөлшегі жеке-жеке бөлініп алынады. Мәселен, паста қорғасын пропилен әрі қарай өндірісте кәдеге жаратылады. Отандық кәсіпорын бірегей технологияны іске қосқан Қазақстандағы алғашқы өндіріс. Бұл кезде басқа цехтың да көрігі қызып жатады. Бұнда аккумулятордың оң және теріс торлары әзірленеді. Алдымен бірінші учаскедегі италиялық және канадалық қондырғыларда қорғасын құймадан жіңішке таспа жасалады. Бұл процесс толығымен автоматтандырылған. Басқару пультіндегі оператор желінің үздіксіз жұмыс істеуін қадағалай отыра, сапа көрсеткішін жіті бақылауында ұстайды. Ал цехтың екінші учаскесінде тор әзірленеді. Қорғасын таспаларын есіп, ені бойынша қажет өлшемде келтіріп алған соң, арнайы паста жағылып, аккумуляторлық қағазбен қапталады. Нәтижесінде мынадай жалпақ тілік шығады. Қапталып жиналған соң, олар арнайы камераға жөнелтіледі. Аккумуляторға қажет бөлшектер толығымен дайын болғаннан кейін оны жинау процесі басталады. Жабдықты жинау Италия және Австрияның озық қондырғылары орнатылған автоматты құрастыру учаскесінде іске асады. Келесі кезекте жартылай жиналған аккумулятордың үстінен электролит құйылады. Батареяның электр қуатын жинақтап қажет кезінде тарату үшін бұл аса маңызды. Жартылай дайын өнімдерді мамандар ванналарға 16 сағаттан 42 сағатқа дейін салып қояды. Бұдан кейін дайын аккумуляторды жуып, кептіріп, іске жарамдылығын тексеріп алады. Сатылымға әзір авто жадықтарды қаптап, қоймаға жібереді. Жыл сайын кәсіпорын 3 миллион данасын жасап шығарады. Қазақстанда жасалған бұйым Польша, Біріккен Араб Әмірліктері, Беларусь, Өзбекстан сияқты өзге де 10 елге экспортталады. Ұсақ бөлшегінен бастап тұтас аккумуляторға дейін отандық кәсіпорын жеңіл және ауыр жүк көліктеріне тіпті тепловоз бен танкілерге арнап аккумулятор жасап шығарады. Заманауи нарық сұранысына сай ұзақ мерзімге қызмет ететін автожабдық Қазақстанда міне осылай жасалады.